Ақтаулық кәсіпкерлер Ақбота саябағынан қуылып жатыр. Айтуларынша қала әкімдігі демалыс орнында ауқымды құрылыс жұмыстарын бастамақ. Құны 2,5 миллиард теңге болатын жоба аясында қоғамдық кеңістік толық жаңартылады екен. Алайда сол аумақтан нәпақасын тауып отырған кәсіпкерлер аяқ астынан орныңды босат деген талап алғандарын айтады. Ең қызығы, олардың кейбіріне жер телімі жақында ғана беріліпті. Тараптардың уәжін тілшіміз тыңдап қайтты. Ақбота саябағында жұмыс істеп жүрген тұрғындардың кәсібі аяқ астынан тоқтап қалуы мүмкін. Шағын кәсіпкерлердің қатарында 10 жылдан бері еңбек етіп жатқандар және ісін енді бастағандар да бар екен. Солардың бірі Маусымжан Саматова. Ол әкімдіктің табалдырығын тоздырып жүріп, 10 күн бұрын ғана осы аумақтан жер телімін алған. Жан-жағын реттеп жұмысына енді кірісе бергенде жергілікті билік өкілдері орныңды босат депті. Неге соны акимат неге соны заранее ескертіп айтпайды? Сіздер бұл жерге тұрмаңыздар, осындай күні бірден кейін бұл жер жабылады деп хотя бы ескерту айту керек қой. Жоқ, білеміз, бізге де жақсы, Ақботаның жақсы болғаны, таза болғаны, бізге де новый Ақбота керек. Біз оған қарсы емеспіз, істесін, но бірақ енді хотя бы кәсіпкерлердің де жағдайын жасап кішкене ескерту айту керек еді ғой. Ешқандай ескерту жоқ, не жоқ деп машиналар әкеліп тарсылдап, не қылсаңдар оғылыңдар деп. Бүйтіп итті қуғандай қылып қуып жіберуге болмайды ғой. Кәсіпкер бұл іске қыруар қаржы салғанын айтады. Несие рәсімдеп түрлі ойын-сауыққа арналған құрылғылар сатып алған. Оның үстіне екі мүмкіндігі шектеулі жанға күтім жасап отыр екен. Күйінген кәсіпкер енді не істерін білмейді ал. Ақбота саябағында Маусымжан сияқты 50-ден астам кәсіпкер жұмыс істейді. Олар да басқа жерден орын ұсынбаса, саябақтан кетпейміз деп отыр. Біз енді қайда баратымызды бір сөзбен айтқанда білмейміз. Неге осы жердегі тұрған 50 кәсіпкерге акимат кішкене қараспайды? Біз де халықпыз ғой осы жерде. Нан тауып атқан халықпыз. Біз олардан ештеңе сұрап жатқан жоқпыз. Біз қайда барамыз? Мысалы, мен жолдасым, мен де бәрі осы жерде осы жұмыс. Ешкім бұл жерде басқа тағы да қосымша жұмысы жоқ. Нақты талап бізге орын қарастырып берсін осы кәсіпкерлерге. Ал әкімдік өкілдері мәселені басқаша түсіндірді. Айтуларынша кәсіпкерлерге құрылыс жұмыстары туралы алдын ала хабарланған. Оның үстіне олар саябақтағы орын үшін 2 жыл бойы тек коммуналдық қызметке ақша төлеп жер телімін тегін пайдаланған. Әзірге кәсіпкерлерді көшіруге арналған бос аумақ жоқ екен. Дегенмен басқа жерден бос орын қарастырамыз дейді жауаптылар. Бұл жерде бұған дейін қолдау көрсетілді. Ешқандай мәселе болған жоқ. Енді кезекте халықтан наразылық көп. Ақбота паркі. Жобаны қалайда жүргізуіміз керек, қолайлы жағдай жасау үшін. Сол себепті кәсіпкерлерге біз сұрарымыз, бұл жерді босатуымыз қажет етіледі. Ал енді қай жерге көшіретіміз нақты не бойынша ұсыныс қарастырамыз. Әкімдік дерегінше Ақбота саябағын толық жаңғыртуға 2,5 миллиард теңге жұмсалады екен. Алайда қарсылық білдіргендер күнкөріс көзіне айналған кәсіпті бір күнде тоқтата алмаймыз деп отыр. Адам көп шоғырланатын басқа орын ұсынып, жұмысымызды жалғастыруға мүмкіндік берсін деген талап қойды. Қос тарап әзірге ортақ мәмілеге келген жоқ. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, Алматы телеарнасы, Ақтаудан.